Сәлем, достар! Нөлден бастап ағылшын үйрену курсына қош келдіңіздер. Бұл алғашқы сабақ. Егер де beginner, бастауыш деңгейін толықтай үйреніп шыққыңыз келсе, менің каналыма тіркеліп, апта сайын шығатын тегін сабақтарды көріп, үй жұмысын жасап отырыңыз. Міндетті түрде нәтиже көретін боласыз. Бүгінгі біздің алғашқы сабағымыз pronouns, есімдіктер. Мына жерде есімдіктер берілген қазақша аудармасымен. I – мен, you – сен, сендер, сіз, сіздер. Осы төрт сөздің бір ғана баламасы you. Ағылшындықтар сен, сіз деп бөлмейді адамдарды, барлығына бірдей you деп сөйлейді. We – біз, they – олар, he – ол, ұлдарға айтылады, she – ол, қыздарға айтылады және де it – ол, заттарға немесе жануарларға айтылады. Менің артымнан мына сөздерді бір қайталап шығыңыз. I, you, we, they, he, she, it. Сонымен, біздің бүгінгі сабағымыз тәмам. Сізге үй тапсырмасы: осы курсқа арнаған дәптеріңізге осы есімдіктерді көшіріп жазып, жаттайсыз. Goodbye, see you next time.